Көптен күткен өнер мерекесінің шымылдығы 28-ші панфиловшылар саябағында ашылады. Мәдени шараны қала әкімшілігі ұйымдастырып отыр. Байқау аясында театрланған қойылымдар, фотокөрмелер, шеберлік сабақтар, байқаулар, эстрада және театр жұлдыздарының қатысуымен концерт өткізілмек. Сонымен қатар ашық аспан астында отандық және әлемдік көркем кинокартиналар көрермен назарына ұсынылады. У нас очень много новых интересных проектов, новых коллективов. Шараға түрлі жаңа жобалар енгізілді. Өнер ұжымдары қызықты қойылымдарын көрсетеді. Екінші рет ұйымдастырылып отырған фестивальге дайындық ақпан айынан басталған. Жобаның басты мақсаты – тұрғындардың назарын шаһардың мәдени өміріне бұру. Осы негізде шараны қаланың 6 ауданында ұйымдастырып отырмыз. Ұйымдастырушылардың айтуынша жоба бағдарламасы мазмұнды және көлемді болғандықтан оңтүстік астанамыздың 6 ауданында жаз бойы өткізілмек. Ашық аспан астында өтетін мәдени ойын-сауық шаралары арнайы адам көп жүретін аудандарда ұйымдастырылып отыр. Программа будет развивающей. Біз ұсынып отырған бағдарламалар кез келген жастағы қала тұрғындарын қызықтырмай қоймайды. Себебі кішкентай балалармен қатар жастарға, үлкен кісілерге арналған мәдени ойын-сауықтық шаралар бар. Мәселен, балғындарға арнап балалар орталығының мамандары түрлі ойындар ұйымдастырады. Жас фестиваліне дайындық мемлекеттік қуыршақ театрында қызу жүріп жатыр. Өнер мекемесінің әртістері жас көрермендер назарына қуыршақтар шоуын дайындапты. Барын салып жеткіншектердің езуіне күлкі үйіреміз деп жанталасқан актерлар қойылым жас өрендердің көңілін көтереді деген сенімде. Бұл іс-шараға біздің осы дайындалып жатқанымызға мінекей 2 апта болды. Әрине, бұл қаланың көлеміндегі іс-шара, сондықтан да біз одан тыс қалуға, шет қалуға ешқандай да хақымыз жоқ. Қала әкімшілігінің ұйымдастырылып отырған бір керемет, халыққа деген бір, халықтың демалысына деген үлкен іс-шара деп мен өз басым есептеймін. Сондықтан қаладағы қала тұрғындарының бәрін біздің жақсы осы бір көріністерімізді көруге шақырамыз. Шаһарымыздың сәнін жарастырған арталаң өнер байқауы ертең шымылдығын ашпақ. Ұйымдастырушылар жаз бойы жұмыс істейтін жобаның өзі, оның бағдарламасы қала тұрғындары мен қонақтарының көңілінен шығады деген үмітте. Шара 28-ші гвардияш панфиловшылар саябағында сағат кешкі 8-де басталады. Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.